Бұған дейін Қызылорда облысының Төменарық ауылында 11-ші сыныптың бір топ оқушысы 14 жасар Медет Жасынбайды ұрып өлтіргені жөніндегі суыт хабарды жеткізген едік. Қылмыс өткен жылдың қараша айында жасалған, бірақ біздің арнадан бейнематериал көрсетілген соң ғана аймақта оқушылар тәртібіне қатысты шаруа мықтап қолға алына бастады. Облыстық білім басқармасына жаңа басшы тағайындалды, ал балаларды бақылаусыз қалдырған үшін Төменарық ауылының әкімі мен мектеп директорын қызметінен босату жөнінде аудан әкімдігіне ұсыныс берілген. Облыстағы 300-ге жуық білім ошағын түгелдей учаскелік инспектормен қамтымай, мәселе шешілмейді дейді мамандар. Төменарықтағы мектепте де оқушылар тәртібін қадағалайтын инспектор жоқ. Өз тарапымыздан жалпы барлық аудандар мен қаланың білім бөлімдеріне осындай жағдайларды болдырмау жөнінде тиісті ұсыныстар бердік. Онымен қатар жаңа орган аудан әкімдеріне осы білім бөлімдерінің басшыларына тәртіптік шара көру жөнінде ұсыныстар бердік. Қылмыстық шаралар жасады ма, құқықбұзушылық жасады ма, оған тиісті ол жазасын тартуы керек. Бітті, болды. Және де оны ашық түрде, жариялы түрде өткізу керек деп ойлаймын.